Сәлем баршаңызға. Біз бүгін фисташковый рулет дайындайтын боламыз. Фисташковый рулет ұнсыз жасалады. Біздің меренгамызға фисташка ұны, ұсақ секер және белок қажет. Біз белокты ыдысымызға қойып, шым-шым тұз саламыз және миксердің ең аз жылдамдығында суға бастаймыз. 1 минуттай соғасыз. Сонда мынадай пена пайда болу қажет. Сол кезден бастап секерімізді 1 қасықтан қосып бастаймыз. Секерді қосқан кезде біртіндеп қосамыз. Арасына 10 секунд, 20 секунд салып отырамыз. Себебі секерді бірден салатын болсаңыз, онда секер ерімей қалуы мүмкін. Менің секерім ірі болғандықтан мен блендермен кішкене ұсақтап алдым. Сіздер, егер сахарыңыз ұсақ болса, соны қолдана берсеңіз болады. Мінекей біздің меренгамыз қоюланып келе жатыр. Яғни мен осы меренганы примерно 15 минуттай сығып отырдым. Егер сізде осындай миксер болса, яғни ручной миксер болса, ысып кетіп жатса, кішкене демалып алсаңыз болады 1 минуттай. Біздің меренгамыз қоюлана бастағаннан кейін біз скоростьті кішкене 2-ге 3-ге қоюға болады. Міне біздің меренгамыз дайын болды. Оны біз мына ыдысымызды төңкерген кезде меренга ақпауы қажет. Былайша айтсақ, плотный болып тұрады. Қою. Енді осы меренгамыздың үстіне фисташка ұнын қосамыз. Фисташка ұнын араластырған кезде астынан үстіне қарай асықпай араластырамыз. Біз меренгамызды басып алмауымыз қажет. Мен бұл меренгада 100 грамм фисташканы қолдандым. Негізі рецепт бойынша 150 грамм. Фисташка ұны көп болғаны әрине жақсы. Сосын осындай үлкен табаны алып, үстіне пергамент төсеп, меренгамызды жаямыз. Біркелкі етіп. Меренгамызды жайғаннан соң 150 градуста 20-25 минут өзіңіздің духовкаңызға қарай пісіріп аласыз. Меренга піскеннен кейін әбден суытып алуы қажет. Меренгамыз дайын болғаннан кейін, ол суығанша начинкамызды, яғни кремді дайындаймыз. Кремге біз 200 грамм творожный сыр, сливки 200 грамм және 70 грамм сахарный пудра қолдандым. Себебі меренгамыздың өзі тәтті болғандықтан аз секер салдым. Кремді біркелкі болғанға дейін миксермен араластырып аламыз. Егер крем өте тәтті болғанын қаласаңыз, 100 грамм салуыңызға болады. Міне креміміз дайын. Енді біз осы кремімізді дайын болған меренгамызға жағамыз. Меренгамызды аламыз. Үстіне силиконовый коврик төсеп, теріс жағына аударуымыз қажет. Сындырып алмаңыздар, байқаңыздар. Міне біз алып тастадық. Менде аздап мына жерде сироп бөлінген. Сол кішкене жауысып қалды. Ондай болса, сіздер қорықпаңыздар. Бұл қалыпты жағдай. Біз кремімізді біркелкі етіп жағып аламыз және өздеріңіз қалағаныңызша ортасына малина немесе клубника салсаңыздар болады. Бірақ мен бүгін қолданған жоқпын. Міне қалған кремді мен алып қалдым бетіне әрлеуге. Силиконовый коврик немесе пергаменттің көмегімен біз рулетімізді жайлап ораймыз. Кішкене сынады,
бұл қалыпты жағдай меренга болғандықтан. Міне рулетімізді енді үстіне одноразовый мешокқа кремімізді салып бетіне әрлеп шығамыз. Сіздер үстіне өз қалауыңызша әрлеп шықсаңыздар болады. Үстіне фисташка ұнын немесе фисташканың өзін қолдансаңыздар да болады. Мен бүгін миндаль қолданамын. Өте әдемі әрі дәмді. Ерекшелігі ұнсыз жасалуында. Балаларға еш қорықпастан беруге болады. Мінекей біздің фисташковый рулетіміз дайын. Менің рецептіммен жасап көріңіздер. Менің рецептерімді жоғалтып алмас үшін подписаться етуді ұмытпаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.